Біздің арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпа. Абай Құнанбайы. Қыс. Ақ қиымды денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік, аяз бен қар, кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқ шырайтып, аяз бенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сіліксе қар жауып мазаңдал. Борандай бұрқ-сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы, титығы құруына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларым қорқылма итке малды. Соныға малды жайып күзетіңдер, ұйқы өлтірмес қайрат қыл бұз қамалды. Ит жегенше Қондыбай, қанай жесін, құр жібер мына антырған кәрі шалды. Біздің арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпа.